Қашан сіздің түпкі мақсатыңыз өмірдегі Алла тағалаға бойұсыну болса, онда бұл дүние сіздің қолыңызда болады да, Аллах тағала сіздің қолыңызға берілген дүниені берекелі қылады және разы болады. Жаңағы лағнеттелді деген сипаттан оны ажырататын сенсің, Аллаға деген бойұсыну арқылы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқандай: "Ниғмал малус солих фи яди ар-раджулис солих." Салиқалы ердің қолындағы салиқалы мал неткен жақсы еді дейді. Яғни сіз Аллах тағалаға бойұсынғаннан кейін, Алла тағаланы еске алып жүрген адам болғаннан кейін, Алла тағала сүйетін нәрселерді дос тұтып жүргеннен кейін, Алла тағалаға бойұсыну амалын үйреніп жүргендіктен, немесе үйретіп жүргендіктен, сенің қолыңа бұл дүниеден қандай нәрсе тиген болса, ол берекелі дүниеге айналады, берекелі малға айналады. Алла тағалаңа разы болады сол қолыңыздағы малдан. Неге? Өйткені оны сіз дүниеге келудегі түпкі мақсатыңыз болып тұрған бойұсыну жолында пайдаландырасыз. Міне бұл осы мақсат үшін өзі жаралған еді. Кейін оны Аллах тағала бағанаға Әл-Ахзаб сүресінде айтқандай, адам баласы өте әділетсіз дүниеге келудегі түпкі мақсатына, сондай-ақ ол жайында білімсіз болғандықтан, лағнеттелген дүние оның түпкі мақсатына айналып кеткен. Қараңыздар, қызметіңе жаралған нәрсе дүниеге келудегі түпкі мақсатқа айналып кететін болса, дүниеге келудегі түпкі мақсатыңыз, яғни Аллах тағалаға бойұсыну, Аллаға бойұсыну жайына қалатын болса, онда бұл дүние неге лағнеттелмесін? Және оның ішіндегі нәрселердің күллісі неге лағнеттелмесін? Яғни берекесіз нәрселер бұлар. Қашан ол сенің қолыңда болады, жүрегіңде емес. Не сол кезде ол өзінің орнында істетіліп жатқан, Алла тағала оны қандай мақсат үшін жаратқан болса, сол мақсатта ол сенің қасыңда істетілуде. Еш нәрсе сізді ешқашан Аллаға бойұсыну аманатынан айнытпау керек. Құрметті жамағат, махаббат деген нәрсе осы жерде жатыр. Аллаға деген махаббатың осы бойұсынуда жатыр. Махаббат сезіміндегі адалдық деген қасиеттер, айнымаушылық деген қасиеттер, күллісі осы жерде тоғысады. Осы мағынамен ұштасады. Осы бойұсыну дегенде ғибадат та көзделеді. Осы бойұсыну деген кезде дін де көзделеді. Аллах тағаланың бізге күллі парыз еткен амалдары, осы бойұсынудың үлгілері, Аллах тағаланың бізге тыйым салған шекаралары, күллі нәрселері. Міне сол нәрселерден абайлауымыз, ол осы бойұсыну. Күллі бізге бұйырылған амалдардың барлығы бір сөзбен айтқан кезде бойұсыну деп аталады. Міне Аллах тағала бізге қазір осы Рамазан айын бағанаға Адам алейхиссалам тасты арқасына ұстағандай, біз қазір Рамазан айын толығымен бір айлық күндізінде түнінде мойнымызға көтеріп тұрмыз. Бойұсыну, осыған разы болу керекпіз біз. Раббымыз біз сенен ризамыз. Ризамыз осындай білмейтін нәрселерімізді үйретіп, осындай Рамазан деген айыңда бір ай бойы мойнымызға салып қойғаның үшін. Осыны қуанған түрде, сенің разылығыңды іздеген түрде бойұсынамыз саған Раббымыз деген мына ішкі күйіміз осылай разы болу керек Аллах тағаламыздан. Абу Хурайрадан жеткен хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам былай деген: "Мәжтамаға қаумун фи бейтин мин буютиллахи ятлуна китабаллахи ва ятадарасунаху бейнахум илля назалат алейхим ас-сакинату ва гашиятхумур рахма ва хаффатхумул малаика ва закарахумуллаху фиман индаху." Қандай да бір адамдар Аллах тағаланың үйлерінің бірінде, яғни мешіттерде жиналған болса, қазір енді мешіттерде мүмкіндік болмағаннан кейін бұл нәрсені үйде істеуге мүмкіндік бар. Отағасы, жұбайы және де балалары отырып жасаса болады. Жасалатын амал қандай? Қандай да бір қауым Аллах тағаланың үйлерінің бірінде жиын құрып, Алланың кітабын оқитын болса, және де оны өзара дәріс қылатын болса,
Онда олардың үстілеріне Аллах тағала тыныштықты түсіреді дейді. Және де оларда Алланың рахымы бүркейді. Ва хаффатхумул малаика, сондай-ақ оларды періштелер қоршап алады дейді. Ва закарахумуллаху фиман индаху, және де Аллах тағала олар жайында өзінің құзырындағы жақын періштелеріне айтып береді дейді. Тамим ад-Дари деген сахабасынан Аллах тағаланың елшісі былай деген: Мән қора ашра аятин фи лейлатин, кімде-кім бір түннің ішінде 10 аятты оқыса, намазда немесе Құран ашып отырып, бір түннің ішінде 10 аят оқыса, кутиба лаху қинтар, онда оған қинтар деген көлемдегі сауап жазылады. Бұл қинтар деген көлемдегі сауапты пайғамбарымыз жалпы былай түсіндірген: вал қинтару хойру минад дуния ва ма фиха. Қинтар деген көлемдегі сауап ол осы дүние мен оның ішіндегі нәрселердің күллісінен артық дейді. Мысалы, осы дүниенің күллісін сіз біреуге садақа беріп жіберсеңіз, қандай сауап жазылады оған? Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұдан да жеңіл нәрсені айтып отыр. 10 аят оқысаң түннің ішінде, осы дүние мен оның ішіндегінің нәрсесінен күллісінен артық көлемдегі сауап жазылады дейді саған. 10 аят керек екен. Бір түннің ішінде 10 аят оқылса, болды, осы нәрсе жүзеге асады екен. Сөйтіп, фаиза кана яумул қияма, сөйтіп қиямет күні болған кезде, яқулу раббука азза ва джалла, осы әр түні 10 аят оқып жүріп Алла тағаламен жолықсаң, Раббың саған былай деп айтады дейді: иқра, оқы, варқа, және де самға деп айтады екен. Ликулли аятин даража, оқы және самға әрбір аятың үшін дәреже беріледі. Сөйтіп көтеріле бересің. Хатта янтахия иля ахири аятин маху, сөйтіп оның жадында жатталған ең соңғы аятқа тоқтағанға дейін көтеріле береді екен. Сөйтіп ең соңғы аятының қасына келген кезде, яқулу раббука азза ва джалла, өте үстем және ұлы Раббың былай деп айтады дейді: жаңағы құлға иқбид, қалықта осы жерде деп, тоқта, қалықтап тұрады бір орында. Фаяқулул ғабду я Рабб анта ағламу, Раббым, сен жақсырақ білушісің деп. Сонда Аллах тағала оған айтады: бихазихил хулда, міне осы дәрежеңде мәңгі жасайсың, ва бихазихин наима, және осы дәрежеңде мәңгі бақыт, жәннаттың бақытында боласың деп айтады.